Құрметті көрермен, тікелей эфирдегі жұмысымызды біз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін қасиетті жұма, жұмадағы жасаған дұғаларыңыз бен тілек ниеттеріңіз қабыл болсын. Енді осы орайда бізге келіп жайғасқан қадірлі қонағымыз бар. Дәстүр бойынша әріптесім Толқан таныстырып өтсе. Әрине, қымбатты көрермен, таныс болыңыздар. Халифа Омар мешітінің бас имамы Данабек Жұмабек бізде қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Ассалаумағалейкум. Әлейкум ассалам. Қасиетті жұмадағы жасаған құлшылықтар, тілек ниеттері барлығы қабыл болсын. Жұма мүбәрәк болсын дейміз. Жұма мүбәрәк болсын. Жағдайыңыз, көңіл күйіңіз, бүгінгі таңда қалай қарсы алдыңыз? Осыдан бастайық, иә? Жақсы, алхамдулилла. Аллаға шүкір. Біздер де осы қасиетті жұма күнге нәсіп еткен Аллаға шүкір етеміз. Енді бүгінгі бізге берілген тақырып осы дұға турасында бүгінде көптеген адамдар өздері білгендермен дұға тілек жасап жатады. Е, жалпы дұға жасаудың тәртібі мен шарттары тұрғысында өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Е, көбінесе енді көпшілер мынау намаздан кейін дұға жасағанда мен қазақша дұға өз тіліммен жасаймын дейді, мен арабша білмеймін дейді. Енді дұға жасауда тіл соншалықты маңызды болады ма? Жалпы дұға ол жүректен шығатын нәрсе. Алла Тағалаға жалбарыну ол былайша айтқанда, ол да бір құлшылықтың түрі. Жеке қалып өзіңіз Алладан сұрайтын нәрсеңіз. Ол сіз араб тілінде сұрауыңыз шарт емес. Алла Тағала бүкіл тілді біледі. Өз тіліңізде сұрай берсеңіз болады. Енді дұғаның қабыл болу шарттары болады. Ол шарттары бірінші Алла Тағаланы ұлықтау керек. Я Раббым, сен ұлықсың, сен рахмансың, сен рахимсің деген секілді ұлықтап, кейін пайғамбарымызға бір салауат айтады. Намаз оқып жүрген Аллахумма салли Аллахумма барик салаваттар бар, соны салават айтады. Кейін өзінің керегін сұрайды. Одан кейін пайғамбарымызға салават айтып бітіреді соңынан. Сонда хадис келді. Кім осылай дұға қылса, оның дұғасы қабыл болады деді пайғамбарымыз. Себебі Аллах Тағала жомарт, ұлық пайғамбардың салаватын міндетті түрде қабыл етеді Аллах Тағала. Екі салаватын ортасындағын тастап қоймайды деп жатыр да. Екі салават ақыр қабыл болады екен, басындағы соңындағысы ортасындағысын қалдырып қоймайды Аллах Тағала дейді. Сол үшін осылай бітіру ол дұғаның қабыл болу шарттарынан. Енді кейбір кісілер айтып жатады, имам маған жақсылап бір арабша дұға жазып беріңізші дейді да. Оны не істейсіз дейді, сол жаттап алып айтсам дейді да. Айтамын, енді сіз ол мағынасын түсініп тұрғанда жоқсыз ғой ол дұғаны. Не сұрап жатқаныңызды өзіңіз түсінбесеңіз ол қалай қабыл болатын дұға болады ол. Мысалы деймін, сіз дұға қылып жатасыз, арабшаңыздың бәрін айтып бітесіз. Сосын қазақша ұйқастырып жаттап алғандарыңызды бітіресіз. Мысалы бас берсең маған, жас берсін саған деген секілді ұйқастырсыз дұғалар бар. Ол бітеді ерте. Сөйтіп ол біткеннен кейін енді өзіңіздің керегіңізді сұрай бастайсыз. Я Раббым, мен осындай күнә істеп қойдым, мені кешірші, мына нәрсеге көмектесші деп сұрай бастайсың. Сен жаттағаның бітіп қалды сен. Сол өзің жаттағаның бітіп қалып өзің жүрегіңнен шыға бастаған кезде адам сезе бастайды. Шынмен тағалады жүрегіңіз мысалы да. Әсер етті өзіңізге, өзіңіз айтып жатқан нәрсеңіз. Міне енді қабыл бола бастады ол дұғаң деген сөз да. Сол айтам, сен өзің жүрегіңнен шығарып, өзіңде сезесің дұғаң қай кезде қабыл бола бастаған, жаттаған нелер бітеді себебі. Сол үшін оны арабша жаттап алып, арабша айтып тұру емес, жүректен шығарып сөйлеу. Қазақша тілінде болма, өз тілінде қай ұлт болса да, өз тілінде Алладан шынайы сұрау керек. Енді арабша емес, қазақша дұға тілесеңіз, шын жүректен оның өзі қабыл болады деп айтуға болады. Дұға жасаған уақытта қолымызды жайып, алақанымызды жайып, Алладан сұраймыз. Енді осы алақан жаю, бет сипауға келген уақытта әртүрлі пікір бар, әртүрлі енді осыған байланысты хадистер де бар, осы тұрғысында білгіміз келіп отыр. Өзімізде көріп жатамыз. Біреулер дәл осылай қолын үлкен етіп жайып жатса, біреулері бір-біріне алақанын тигізіп сұрап жататын. Аталарымыз айтатын ғой жаңа, екі алақаныңды бүйтіп тұр, ана су құйғанда тұратындай болсын, түсіп кететіндей болмасын деп. Солай өстік қой. Иә. Былай. Сол көзімізге елестетіп, су тұрғандай қып ұстап, сөйтіп сипайтынбыз ғой. Енді бұл жерінде бұл бабаларымыз бір нәрсеге сүйеніп айтқан екен. Ол бекер сөз емес екен. Ол пайғамбарымыздың саллаллаһу сондай хадистері бар. Омардан келген хадисінде пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам дұға қылғанда қол көтерсе, екеуін бір-біріне тигізіп тұратын еді. Сосын бетін сипамай, оны түсірмейтін еді дейді қолды. Демек, біздің бабаларымыз осыны ұстанды. Кейбір деректер бар ғой жаңа, қолды қатты көтеріп дұға қылу жөнінде, тіпті алақанның қолтығындағы ақ көрінетін еді деген секілді жаңа. Ал бірақ біздің бабаларымыз ұстанған Омардың сөзі. Омар халифаның сөзін көп ұстанған бабаларымыз негізі. Жеті атаға деген қыз алыспай кетуді де сосын сөзін алған. Ол кісі себе бір ауылға барған кезде арабтарды көрді, еркектер әлсіз еді.
соғысқа жарамайды ғой мына еркектерің. Сендер бір-бірімен жақын туысқандар қыз алысып кеткесіңдер ғой деді де. Алыстан қыз алыңдар деді. Сонда батырлар туылады деді. Сол сөзін біздің бабаларымыз алып, мысалы, жеті атаға дейін қыз алыспай кетті. Ең хан таза халықтың бірі біз мысалы. Сол секілді осы екінші халифа Омардың сөзін бізде көп алады бабаларымыз. Пайғамбарымыз дұға қанды екі қолын тигізіп, бетін сипамай, түсірмейтін еді деген хадисіне амал етеді де. Негізі осы дұрыс сұрақ. Жалпы бет сипау деген мағынасы қабілет деген мағына екен. Мысалы әмин деген сөзде қабілет, я раббым деген сөз ғой. Ол бүкіл ұлтта осы бір сөз. Қазақ тілінде де әмин, ол еврей болсын, христиан болсын, арабы болсын, бәрі әмин деп айтады. Ол бүкіл пайғамбарлардан келе жатқан сөз ғой. Қабілет деген сөз. Дұға. Оны дауыстап айту немесе іштен айту дегенде де екіге бөлінетіндігі белгілі. Мысалы пайғамбарымыздың хадисі бар, иә, дұрыс айтасыз. Бір кісілер айқайлап дұға қылып жатыр еді. Я раббым деп жаңа. Сол кезде айтты, сендердің дұға қылып жатқан раббілерің, құдайларың, ол бір керең емес. Естиді, сен жүрегіңдегіні біледі деді. Оны айқайлауым шарт емес, Аллах тілі есту үшін дейді. Шын жүректен шығарып, өзіңіз естетін болса, жай дұға қылып жатсаңыз жеткілікті деген. Ол мешітке барып айқайлау шарт емес екен да, мына нәрсені берші маған деп мысалы. Сондықтан шын жүректен шығу бұл жерде. Себебі Аллах тағаланың пайғамбар саллаллаһу алейхи хадисі келді. Алла тағала сендердің сыртқы бейнелеріңе, дене бітімдеріңе қарамайды деді. Жүректеріңе, амалдарыңа қарайды деді. Болды, біздің жүрегімізбен шынайы дұға қылып жатырмыз ба, ол қабыл болды деген сөз. Енді дұға қылған адам төрт нәрсенің біреуі болады деген. Ол жеңілмейді деген. Біріншісі, бірден қабыл болатын дұға, мысалы, сіз үй сұрап жатсыз, сізге үй берді Аллах тағала деген секілді. Екінші дұға болады, сіздің сұраған нәрсеңіз бірден қабыл болмайды, кішкене кешігіп қабыл болады. Сол заматы бермесе де, бір жылдан кейін, екі жылдан кейін деген секілді, ол береді оны Аллах тағала. Үшінші дұға болады, сіздің сұрап жатқан нәрсеңіз сізге жақсылық келтірмейді, мысалы. Аллах тағала білуші ғой. Сол үшін сізге жақсысын береді. Маған көлік бер, көлік бер деп сұрап жатыр еді біреу, оған үй берді де, үй жоқ отырмыз, оған жақсысын берді дегендей. Енді осы үшеуі де болмаса, бұл дүние, бұл дүние де болмаса, ол бірақ сұрады дұға қылып. Аллах та қияметте оны үлкен сауап береді оған деді, қияметте. Себебі дұға қылған адам жеңілмейді екен, тек оны шын жүректен қылса болды екен. Әрине, біз енді Алладан дұға етеміз ғой, бірақ дегенмен де зиярат етушілер жаңағы қабырғасын ұстап, одан бетті сипап жататын сондай бір көріністер де кейде көріп жатамыз да, осындай жандарға айтарымыз. Жалпы бізде шариғатта онда киелі жерлерді, әулие кісілерді аралауға тыйым салмайды. Кезінде тыйым салған еді пайғамбарымыз кезінде. Бармаңдар деген еді. Кейіннен рұқсат берді, мен кезінде қабірде баруды зиярат етуден сендер қайтарған едім. Енді бара беріңдер деді. Ол нәрсе сендерді қиямет еске түсіреді деді. Ал енді барған кезде ол Алладан сұрау керек та. Ол да сізбен біз секілді адам болды, әулие кісі болды, әулие кісі деген Алланың сүйіктісі деген сөз, арабша сөз ғой, әулие деген сөз. Енді сол жерге бардыңыз, я Рабы, мына өзіңнің сүйген құлыңның дұғасын осы жерде қабыл еттің ғой, мен де дұғамды осы жерде қабыл етші деп Алладан сұрау керек. Кесен сұрай ма, байлық сұрай ма, барып жаңағы содан сұрап кетпеу керек та. Яссауи ата маған бала берші деп кетсе, ол құдай сақтасын, ол өте қиын нәрсе. Діндегі қайтарылған діннен шығып кететін сөз. Сол үшін не сұрасақ та Алладан сұраймыз, қай жерге барсақ та Алладан сұраймыз. Қабір басына барғанда әулие аралайды ма, оны тыйым салмайды. Барған кезде бірақ дұрыс дұға қылу керек. Кейбір кісілер соны білмейді жаңағы, барып содан сұрап кетеді, маған перзент берші деп. Ол сізбен біз секілді адам, ол қалай оған перзент береді? Алла тағаланың беретін нәрсесі олардың байлығы да, перзенті де. Сол үшін дұғаның да дұрыс қылу керек екен, ол үшін ілім де керек екен. Себебі пайғамбар саллаллаһу алейхи уа саллям айтты, сендер дұға қылған кездеріңде, егер қаласаң, маған осы нәрсені берші деп айтпаңдар деді. Оның екінші жағы бар ғой, қаламасаң өзің білесің деген сөз да. Сен Аллах тағала саған мұқтаж емес, сен ғой мұқтаж ол нәрсеге дейді. Я Раббым, осы нәрсені берші маған деп өйстіп сұра деп жатыр да. Қаласаң берші десең, қаламасаң өзің білесің деген сөз оның арқасында жатыр да. Олай дұға, ол дұға қабыл болмайды деді. Сол үшін дұға қылған кезде кесіп тұрып айту керек, маған осы нәрсені берші деп та. Себебі Аллах тағаланың жомарт, Аллах тағаланың байлығы азайып қалмайды. Барлық сұраған адамның, жындардың да бәрін сұрағанын берсе де, Алланың қазынасын ешнәрсе азаймайды. Сол үшін біз дұға қылған кезде шын жүректен кесіп тұрып Алладан шынайы сұрау керек ол нәрсені.
Бүгін енді қасиетті жұма күні, дегенмен кейбір жандар дәл осы күні ғана бір садақа беру керек деген түйсік қалыптасып кеткен кейбір жандарда. Бірақ дегенмен садақа берудің сауабы қандай, оны кімдерге беру керек, осы тұрғысында да білгіміз керек. Жай күндер мен жұмадағы берген садақада сауабында айырмашылық болады ма деген сауал туындайды ғой. Жоқ, негізі жалпы айырмашылық болмайды. Садақада ол жұма күні береді ме, бір күн алдын бір күн кейін беріп жатса да ол ықыласпен беру. Және де ол садақаның сауабын көбейтетін нәрсе оны жасырын қылу. Бұрын жас кезімізде естітіміз, имамдар айтатын, оң қолын берген садақаны сол қолын көрмесін деп. Ары қарай түсінбегенбіз ғой жас бала. Садақа беретін кезде сол қолды тығып тұрып, жан-жаққа қарап тұрып, мағынада осыны салып жататынбыз ғой. Сөйтсек ол деген жасырын бер деген сөз, жариялама деген сөз екен ғой. Мен пәленің теңге бердім деген секілді айтпау керек екен. Немесе имамға барып, айтып қой жұма күні осы ақша берді деп, ол айтқызбау керек екен да. Оны жасырын беретін нәрселер екен. Ол хадисте пайғамбарымыз соны айтып отыр екен. Бірақ енді жария садақа да бар ғой, иә? Ол жария қылынады, басқаларға үлгі болу үшін. Ол адам өзі талап етпейді бірақ оны. Мен айтыңыз деп айтпайды. Имамға сонша айтады, негізі айтпай ақ қойыңызшы осы мені деп та. Сонда да имам бір ауыз айтып жаңағы, мына бауырымыз секілді осындай жақсылық істеңдер, мына халыққа қандай қызмет істеп жатыр деп бір ауыз айтады да, басқаларға үлгі болу үшін. Ана бір бай ағамыз құдай тамаққа келсе жаңағы жанында бір кісі келіп мақтап қоймайды дейді ғой жаңағы. Мынаның заводы бар, несі бар, осынша мың адам жұмыс істейді қолында деп жаңағы имамға айтып қояды дейді. Молдеке танисыз ба деп жаңағы. Молдеке танымаймын деген ғой. Қалай танымайсыз мына бай кісіні деп жаңағы қоймайды дейді жаңағы. Сөйтсе молдекең отырып айтады дейді жаңағы. Мен Алланың үйіне көмектесетін, халыққа қамқор болатын, жетімнің басын сипайтын, жесір есіркейтін сондай байларға танимын деген ғой жаңағы. Молдеке басқа байларды танымаймын мен деп, өзімен өзі бай болып жүргендерді танымаймын деп. Дінге жаны ашынбаса мен қаяқтан танимын деген сөз ғой. Сонда ана бай кісі қып қызыл болып кетті дейді жаңағы. Сосын шыққаннан кейін имамға келіп айтты да, молдеке сіз жаңағы сөзіңізден кейін мен екі ой келді маған деп. Біреуі мына молдекеңді ұрсам ба екен, көпшіліктің алдында мені қарап ет қылды ғой деп. Екінші ой бірақ рас айтып жатыр ғой, мен дінге қызмет қылмасам, халқыма пайдам тимесе мен не үшін тану керек ол имам деп. Содан кейін сіздің уағызыңыз ұнады маған, әр жұма сіздің уағызыңызды тыңдайыншы деп, соны менің уағызымнан қалмайды деп те жаңағы имам айтты жаңағы кісі. Содан кейін сол секілді ол шындықты ашып болса да айтты, оған ұнады да. Ал жаңағы өтірік мақтайтындар ондай көп, ол ұмытып кетеді да, ол сол жерде ғана көреді, одан кейін ұмытып кетеді. Ондайлар көп, шындықты айтатындар аз. Бізді мысалы мына садақа жөнінде келіп жатыр ғой, байлар садақа беріп жатады, бір кісілер айтып жатады, мен де бай болсам сол садақа берер едім дейді да. Бір кісі пайғамбарымыздың кезінде сол айтқан, мен де бай болсам ғой, өйстіп мешіт салсам, жол салсам, осыны халыққа қызмет ететін сондай жерлер салсам деген кезде пайғамбарымыз оны айтады да, ей сенің осы жүрісің жақсы ғой, намаз оқып жүрсің, бес уақыт оразаң ұстап жатсың, кедей ғой, садақа бере алмайды да. Бірақ жоқ, маған дұға қылыңызшы мен бай болайыншы деп қоймай қояды. Жарайды онда дейді да, дұға қылады. Бір жылдың ішінде бай болып кетеді жаңағы. Бір жыл толғаннан кейін байлығына адам жібереді пайғамбар, ана зекетін алып кел дейді. Сонда ана адам, мен өзім неше жыл кедей болып әрең бай болдым, не үшін беру керекпін, өздері жұмысты тапсын деген секілді сөз айтады да. Пайғамбарымыз оған қатты ренжіп қалады. Кейін ана уақыт өтіп, ана өзі түсініп зекетін алып келгенде пайғамбарымыз қабылдамай қояды оны. Біз сенің байлығыңа мұқтаж емеспіз деп, алмаймыз сенің байлығыңды. Сен кезінде оған айтты ғой, сол кедей болып жүрген жақсы еді деп. Сол үшін Аллах тағала білуші кімнің қалай жақсы екендігін. Мысалы бай адамға ол бай болмаса өмір сүре алмайды, оған байлық берді. Ол кедей болса өліп қалар еді. Кедей кісілер бар, оған байлықты бірден берсе көтере алмайды ол. Ол әсте әсте көтеріледі да, Аллах тағала оны дайындап алып келеді. Сол секілді Аллах тағала білуші, бір адамдар ауырып сырқат, оның денсаулығы мықты болса көтере алмайды еді ол нәрсені да, қырып жойып жіберер ме еді. Ол сырқат болып бүйтіп жайлап жайлап жазылып бүйтіп істесе, ол оны одан кейін сезінетін болады денсаулықтың да. Кейбіреу денсаулығы мықты, ол ауру болса ол шыдай алмай өліп қалған болар еді. Оның сол үшін Аллах тағала білді, сол нәрсені берді да. Сол секілді Аллах тағала бізді әсте әсте тәрбиелеп келеді, қай салада болсын, құлшылықта болсын, барлығында. Енді Данабек мырза, мен тақырыптан тыс бір сауал қойғым келіп отыр. Молдекең деген сөзден шығып отыр. Жалпы имамдарға көбінесе жасыратын жоқ, мынау молда деп айтқаннан гөрі имам деп айтқан дұрсақ, соны қалайтын сияқты.
жалпы екеуінде қандай айырмашылық бар, және өзіңізді жұрт қалай атаған қалар едіңіз? Әрине біз имам деп атаған қалаймыз. Иә. Бірақ көпшілік оны біле бермейді. Молда деген жақсы көреді. Молда деген негізі дәрежесі төмен деп оны. Молда деген бірінші имам тұрады, одан кейін наиб имам тұрады, одан кейін ұстаз тұрады. Одан кейін бар молда тұрады да. Өте төмен де оның дәрежесі. Сол үшін имам бізде дәрежелері бар, әр атаудың өз дәрежесі бар. Сол үшін имам дегенді біз жақсы көреміз. Себебі бізде солай приказы солай берілген, мешіттің имамы деп берілген мысалы. Бұйрықта солай жазылған дейсіз. Бұйрықта солай келген. Мен тіпті бас имам деген сөзі қалып кеткен бұйрығымда. Себебін сұрап жатқан себебім мынау, осы бір ай көлемінде дәл осындай бір жиында осы бір кісілер дәл осы айтып еді, мені молда демеңдер, мен имаммын деп. Одан кейін менде толыққанды сұрауға мүмкіндік болмай қалды, одан кейін мүмкін болып жатқаннан кейін сізден сұрап жатқаным ғой. Құлайы келген кезде білген абзалырақ болады. Енді қазір жалпы пандемия жалғасы, карантин режим сақтаулы. Қазіргі уақытта енді бүгін жұма. Жұмада немесе басқа күндерде енді мынау мешіттердің есігі ашық па, бес уақыт намаз оқуға мүмкіндік бар ма, қандай жаңалықтар болып жатыр осы төңірегінде деп айтып өтсеңіз? Бізде мына пандемияға байланысты мешіттер жабылды, біраз болды жабық тұрғанына. Бірақ мешіттің сыртында біз кілемдер жайып қойғанбыз, адамдар жеке жеке оқып кетеді. Мешіт сыртында? Топталып жамағатпен оқу деген нәрсе жоқ. Онда да жаңағы маска қойып қоямыз, санитарлық талаптарын бар орындалады, оны жеке оқып кетті. Енді қазіргі жаңа нелер әлі шыққан жоқ, мүлде жауап тастайды дегенде сөздер шығып жатыр, құдай сақтасын. Енді жалпы біздің мешіттер ашық тұрған дұрыс болар еді. Себебі біз оны заңмен сақтап жатырмыз ғой ол жерде. Тағуында, себуінде, қолында жағуын. Енді Алла Тағалаға бер де жалын деді. Өз болды қиын қыстау кезде адамдар бір жуаныш, жұбаныш іздейді, рухани азық іздейтін кез болады. Мешітке барып, сол жерден білмегенін сұрап, имамнан рухани азық алып кетеді. Оның өзі үлкен жәрдем береді. Мысалы, осы пандемияға ұшырап қойған адам болса, ауырып қалған ковидпен мысалы, өзін тастап қоятын кездері болады. Ол маскада келсе, арғаш сақтап отырса, имамнан сұхбаттасып, рухани азық алса, ол өзін көтеріп алған болар еді, тастап қоймаған болар еді. Сол секілді негізі мешіттің имамдарының септігі көп қой бұнда қиын қыстау кездерде. Мешіттердің ашық тұрғанын мен қалаған болар едім. Әлбетте оны мамандар білушірек қой. Жалпы дұға қып сұраймыз Алладан, Алла тағала біздерді бұндай қиындықтардан сақтасын. Әр заманда өз ондай нәрсе болған. Чорный смерть деген кезінде қырылып қалатын еді адамдар. Қазір одан жақсы өтіп кетеді, ешкім ауырып батқан жоқ мысалы. Сол секілді сондай уақыттар келеді. Бұндай сырқаттардан да жеңіл өтіп кететін, ковидте бір тұмау секілді болып қалатындай кездер болады. Алла тағала халқымыз аман сақтасын иншалла. Әртүрлі сырқаттардан, бәле-жаладан Алла тағала аманда етсін. Қазір көріп жатырмыз әлемде не болып жатқандығын. Бір жерде топан су алып жатыр, бір жерде жаңағы бұршақ жауып, бір жерде жел үйлерді көтеріп кетіп жатыр мысалы. Бірақ Алла тағала біздерді ол нәрсені сақтап қойды ғой. Осы бір біздің дұғамыздың да халқымыздың пейіліне де берген бір жеңілдігі шығар. Алла тағала осы жеңілдіктен біздерді айырмасын, дұғамызды қабыл етсін иншалла. Дегенмен заң баршамызға ортақ, бағып басқа болмайды. Енді Данабек мырза, мынау ауруды, адамға ауруды беруді ол бір Алла, және оған шипа беретін де бір Алла ғой. Қазір жасыратын жоқ, көпшілік дәл осы аурумен арпалысып жатқан жандар бар. Бұндай кезде өзіңіз айтпақшы, жан жақтан бір жақсы нәрсе іздегіміз келеді, діннен хабар болып біраз нәрсені білгіміз келеді. Дей тұрғанымен адам өз өзіне мынау дем салу деп жатамыз ғой, дем салу бойынша қандай шарттары бар, осы тұрғысында мынау кеңес болсыншы көрерменге. Мысалы пайғамбарымыздың өзі кезінде ауырып қалды, оны дуалаған еді. Пайғамбарымыз шашын алып, біреу бар ғой нәрсе сиқыр деген нәрсе, дуаланған, сиқырланған еді. Сосын ауырып жатып қалды. Екі періште келді де пайғамбарымызға Құран оқып дем салды. Біреу бас жағында отырды, біреу аяқ жағында отырды екі періште. Сол Фатиха, Талақ, Ихлас, Нас сүрелерін қысқа сүрелерді оқып дем салды екі періште. Пайғамбарымыз орнынан айығып тұрды. Құранда аят бар. Аллах тағала айтып отыр ол жерде. Момындар үшін Құранды шипа қып түсірдім деді. Мұсылмандар үшін, момындар үшін шипа бұл Құран. Өзіңіз білетін Фатиха сүреңіз бар ма? Ихлас, Талақ, Нас сүресі бар ма? Немесе намаз оқу үйрен деген кітапта да бар мысалы.
сол жерде қарап оқысаңыз да, өзіңіз сол сүрені оқып, жаңа өзіңізге бір үрлеп қоясыз. Пайғамбар сам өзі жататын кезде күніге өзіне өзі дем салып, енесіне үрлеп, қолына үрлеп, денесін сипап, сөйтіп жататын еді. Бұл нәрсе бар нәрсе. Сол үшін Құранда Аллаһта шифа қып түсірдім деді ме? Бір кісі не істейді? Перзенті ұзақ уақыт ауырады, ешқандай шипа қонбай қояды. Түс көреді, түсінде пайғамбарымызды көреді әкесі. Сонда пайғамбарымыздан сұрайды, Алланың елшісі, менің балама ешқандай шипа қонбай жатыр, не істеймін деп. Сол кезде пайғамбарымыздан оған айтады түсінде. Әй, Құранды іздемедің бе деп. Ол кісі ояна қалады да, Құранды басын аяғынан оқып шығады да, аяттың ішінде шипа деген сөзі бар, аяттың бәрін теріп шығады. Теріп, сонда жеті аят шығады ана жерден. Сол жеті аятты параққа жазып, суға салады да, сол суды ішкізеді баласына. Сонда ана айтады әкесі, ана атты солық қойған, аяғын байлап қойған атты шешіп жібергенде орнынан қалай қарғып тұрады дейді да жылқы малы. Тура сол секілді балам орнынан қарғып тұрды да ойнап кетті дейді. Ештерсе болмағандай болды дейді. Бұл Құранның шипасы ғой Аллаһ тағала. Сол секілді біз Құраннан шипа іздегеніміз ол абзал болады. Ол көз, тіл, таш шарат, таш шармаса бас шарат деп бабаларымыз айтты ғой. Ол нәрсе бар нәрсе. Өзіңізге өзіңіз дем салсаңыз да болады. Егер мешіттер жабық тұрса, өзіңіз Құран жаттай алып жатсаңыз, қарап оқи алып жатсаңыз, өзіңізге өзіңіз дем салсаңыз да болады екен. Жақсы. Мына уақыт бөліп келгеніңіз үлкен алғыс білдіреміз. Дей тұрған мен енді бізді тамашалап отырған барлық телекөрермендерімізге өзіңіздің таңғы тілегіңіз, жұмадағы жасаған бір жақсы дұғаңыз болса, мархабат. Иншалла Аллаһ тағала біздерді осы жақсылықтан, кең пейілімізден айырмасын. Індетпен ауырып жатқан халқымызға Аллаһ тағала жеңілдік берсін. Айығып, шаңырағын аман есен оралып нәсіп етсін. Бұл күндерімізді жақсы күндермен Аллаһ тағала алмастырсын. Келесі жылдары Аллаһ тағала аман есен Рамазан айына жетуімізді, жамағатпенен мешіттер намаз оқуымызды нәсіп етсін. Әмин, айтқаныңыз келсін. Жұма баршамызға қабыл болсын дейміз. Қымбатты көрермен, бізде қонақта болған Халифа Омар мешітінің бас имамы Данабек Жұмабек болатын. Ал біз хабарымыздармен қарай әулеткен әсем әнімен жалғастырамыз. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын.